Ассаламу алейкум, барша фотошоперлер, қайырлы күн баршаңызға. Біздің кезекті фотошопымыз Кемпір Қосақ деп аталады. Неке өткенде ғана Pixart-тың ресми парақшасы Instagram-да осы функция клип артқа қосылды, және де осылай істесеңдер болады деп идея тастаған болатын. Маған бірден ұнады, соны бүгін біз жасап көреміз. Яғни бір ғана суреттен барлығын құрастырып көреміз. Кемпір Қосақты да, терезені де басқасында. Ал біз Pixart-қа кіріп жұмысымызды бастайық. Неке біздің шынар есімді қыз арнайы суретке түсіп жіберген болатын. Неке дәл осындай бір фон да, немесе көресіз, егер терезеңіз ыңғайлы болса, терезенің қасына түскен өте ыңғайлы. Бірінші добавить фото, интернеттен арнайы тартылған терезені, неке керек емес жерін қырқып алып тастаймыз. Неке дәл осылай үлкейтесіздер. Үлкейтіп болған соң неке осылай қыссаңыздар, фото бір тура терезе жанында тұрған сияқты болады. Барынша қыса берсеңіздер, терезе бір жаннан қарап тұрған сияқты. Енді осыны аккуратно жанға бір турлап аламыз. Неке тура стенаның жанынан терезе тұрған сияқты болды. Прозрачность, яғни твердостьті азайтып, неке шетін өшіріп тастаймыз. Шетінде осындай ақ сызық бар, неге екенін соны өшіріп тастап, неке қойылуын кішкене азайтып, окей. Енді біздің келесі жұмысымыз, мен сіздерге Pixart, яғни Кемпір Қосақты салудың үш жолын көрсетемін. Өзім білетін үш жолын көрсетемін. Ол бірінші, әрине рисовайтпен салынады. Қазір рисовайтпен бастаймыз біз. Неке рисовайтқа кіреміз. Рисовайтқа кіріп, әрине бояу таңдаймыз. Бұл бірінші жолы, яғни рисовайтпен Кемпір Қосақ салу. Кез келген бояу таңдаймыз, мына жерден кис таңдаймыз. Неке осы кис таңдайсыздар, жоғарыдағы инструменттерді басасыздар, және де масштаб, масштабты басқан кезде, жоқ, оған тиіспейсіздер. Масштаб, окей, установить. Енді мынаны барынша үлкейтесіздер, мынаны азайтасыздар. Где-то бір 8-9-дар нормально. Неке осыны осылай терезеден осылай созасыздар. Әртүрлі светте біреуін көк, біреуін қызыл, біреуін сары қылып дәл осылай істеп көре бересіздер. Неке видеода көрсетіліп жатыр, дәл осылай Кемпір Қосақ. Мен қазір жай ғана әшейін қылып көрсетіп жатырмын, сіздер дәл бір Кемпір Қосаққа қарап, неке мына жерден күшін азайтсаңыздар тіптен ұқсап кетеді. Бір Кемпір Қосаққа қарап сіздер өздеріңізді істеп көрсеңіздер болады. Егер рисовайтпен істеу удобно болса, суретке жақсы салатындар болса, рисовайтпен де жасауға болады. Бұл бірінші жол, окей, удалить етеміз. Енді сіздерге екінші жолын көрсетемін. Біз үшінші жолмен істейміз. Сонда да мен барынша бір сіздерге қосымша ақпарат болсын деп бұларды көрсетіп жатырмын. Неке тек қана бір жолмен ғана қадалып қалмай, егер біреулерде болады, қазір стикермен істейміз, ол стикерде біреулерде ашылмауы мүмкін. Сол үшін мен екінші жолын көрсетіп жатырмын. Неке бұл екінші жолы, яғни керекті клип артпен жасау. Бетін өшіріп тастайсыздар, артық фон нормальный. Яғни бұл екінші жолы, бұл дайын нені қоя салу. Үшінші жолы мінекей стикерге кіресіздер, стикерге кіргесін. Мінекей қазір мен былай қарап жүргізейін. Мінекей окей, төбесіндегі көріп алыңыздар, осы жазумен іздейсіздер ағылшынша. Түрлі яғни түрлі Кемпір Қосақтың суреттері бар. Бұл бесплатно біздің тақырыптардың арасында тегін клип арт дегендегі екінші ссылкамен тартсаңыздар болады. Неке мына жерде қазір мен өзіме керектісін таңдап аламын. Бұл жерде яғни качествосы ешнәрсесі өзгермейді, және өте әдемі болып шығады бұлар. Мінекей жаңағы рисовайтқа да екінші жолына да қарағанда бұл өте әдемі. Мінекей дәл осылай үлкейтіп аламыз, терезенің жанынан шығып тұрған сияқты қыламыз. Окей, үйдің ішіне кіріп тұрған сияқты қыздың артына жібереміз. Дәл осылай жіберіп, енді әдеттегідей үстін өшіріп шығамыз, ерінбей барлық жерін. Окей, қазір қоюлығын азайтып алайық. Қоюлығын азайтып алғасын, неке твердость нормальный. Окей, енді өшіріп шығамыз. Неге көріп жатсыздар, барлығын үстін аккуратно өшіріңіздер. Бір киімнен өткіз жібермеңіздер, тура бір білініп қалады, біреулерді байқап жатам. Точно бас біткен жерге шейін өшіріңіздер, ары қарап уже қажет жоқ, оның баршасын былай киімнен шығарып жіберу уже көзге жаман көрініп қалады. Неке қоюлық ақшын көтереміз. Окей, осымен біздің фотошопымыз дайын. Енді ары қарап қалған бетін ағарту нелерді бастаймыз. Яғни кривиға кіріп қазір біздің қыздың түрін ағартуымыз керек, яғни фотоның сапасын ағартуымыз керек. Мен бұны бірінші кіре салып ағартпаған себебім, артық фонның барынша қара болып темный түстес болған дұрыс. Неге көріп жатсыздар, иньянды басқан кезде ауысады, білесіздер иә. Тек қана өзімізге керекті жерді ғана бояу стилін білесіздер. Иньянды басамыз, автоматически бояғышқа ауысады. Тағы да инструментке кіреміз. Енді артқы Кемпір Қосақтың түсін одан да қоюландыру. Мына жерде насыщаемость деген бар, осыны көтересіздер, және де көтеріп жоғарыдағы өшіргішті аласыздар.
Неке, сәл азайтамыз. Жоғардағы өшіргішті көрдіңіздер, аламыз. Енді иньянды басастар. Неке, осыны басамыз. Басқан кезде автоматически өшіргішке ауысып кетеді. Неке, қазір точно бояғышқа. Неке, көрдіңіздер. Тек қана өзімізге керекті жерді ғана бояймыз. Тек қана сол жерге ғана насыщаймыз басылады. Артқымы қатты боядық енді. Мына жерден маска. Масканы табылайын қазір. Окей, неке масканы. Маскадан брокен, ба? Солай оқу керек, егер қате оқып жатсам кешірім сұраймын. Мінекей, дәл осыны аламыз. Енді сіздерге қайсы не ұнайды сол, мінекей, мынау тура бір кішкене шуақ шашып тұрған сияқты болады. Бұны өшіргішті аламыз, жоғарысындағыларды өшіреміз кішкене. Міндетті түрде бізге терезе жақтан қалған дұрыс барынша. Мінекей, енді қоюлағышын азайтып, бұны бітіреміз. Окей. Енді соңғысы эффект таңдау. Мына жерден түрлі эффекттер бар енді. Өздеріңізге, суреттеріңізге сай келген эффектін таңдаймыз. Фотошопты бастамай тұрып, бірінші кривимен ағартып алмаңыздар, себебі артық фонның барынша темный болғаны керек. Сол кезде артындағы кемпірқосақ жақсы отырады. Егер аппақ болса, ол кемпірқосақ дым көрінбей қалуы мүмкін. Неге біздің фотошопымыз аяқталды? Сіздермен болған мен MicroPro, сіздерге ұнады деген ойдамын. Сіздерге бүгін керекті мәліметтер айтсам, мен өте қуаныштымын. Сіздерге пайдам тисе қуаныштымын. Сау, саламатта болыңыздар.